Бәріне сәлем. Бүгін біз университетіміздің түрлі мамандықтарының студенттерімен жақынырақ танысатын боламыз. Сәлем, өзін таныстырып өтсең, қандай мамандықта оқисың? Сәлем, менің есімім Мадина. Мен журналистика факультетінің 2-ші курс студентімін. My name is Diana. I'm the sophomore year student at the ITU. I'm majoring at the management. Сәлем, менің атым Мирас. Мен Оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келгем. Привет, меня зовут Мадина. Я учусь на специальности радиотехника, электроника и телекоммуникации. Қандай мамандықта оқисың? Өз мамандығы жайлы айтып өтсең. Мен ақпараттық технологиялар мамандығында оқимын. Информационный система факультеті. Менің мамандық осы мен таңдаған мамандықтың ең үлкен артықшылығы болашақта үлкен айлық және де оңай жұмыс табу мүмкіндігі. Журналистикаға түсу мен бұрыннан арман болған. Кішкентай кезден солай қатысып түрлі шараларға, мектепте болып жатқан жаңағы түрлі ұйымдарға қатысып, солай өзімді көрсетіп жүретінмін. Сондықтан маған теледидардан көріну, біреуге сұхбат беру, немесе біреуден интервью алу мен үшін өте қызық болған. Сол себептен журналистиканы таңдадым. Данную специальность мне порекомендовал брат, который учился на именно эту специальность, радиотехника, электроника и телекоммуникации. Я думаю, что она высокооплачиваемая. Managing every process is some kind of art in my point of view. So yes, that's the reason why I chose this profession, so I can manage my own life to build a bright future. Yay. Thank you. Неліктен біздің универімізді, яғни IT универін таңдауды шештің? Себебі мен барлық универлердің жаңағыдай бізде басына шақырады, осылай біздің универді көр, біздің универге кел дегендей. Сол кезде барған кезде осы IT-де более жаңағыдай жаңа технологиялар өте дамыған, яғни ол жерде түрлі жаңа технологияларменен жұмыс жасау, жаңа суфлер деген нәрселер бізде көбірек дамыды, ал көбінде енді салыстырып айта кетсем, мысалы Казгуде ондай мен байқамадым барған кезде. Ол жерде тек жаңағыдай теориялық түрінде болғанменен, бірақ практикалық түрінде мен көре алмадым. Actually, my story with this university started from the commentary of my friend who said, you know what? They're having Irina Karatina for their commencement, and I was like, who? And at that time, that was like at the level of the university in my eyes, like that this university is that university. Негізінде IT универін таңдамадым. Вот это поворот! Маған жалпы біріншіден сырт ұнады универдің. Чисто визуально әдемі, современно. Және де возможностьтар. Так как IT-университет — это элитный университет, который входит в топ-3 лучших университетов Казахстана, и он первый он первый в сфере IT-технологий университет в Казахстане. Студенттік өмірін жайлы айтып өтсең, қалай болып жатыр? Мен студенттік өмірім басталғанына әлі 1 жылда болмады, бірақ өте қызықты және де көптеген достармен, әртүрлі адамдармен танысып, әзірше барлығы қызық. Мен үшін дәл қазір студенттік өмір өте белсенді әрі қызықты өтіп жатыр. Себебі мен қазіргі таңда Ақжол, карьер-центр және Бостонды деген ұйымда бармын. Ол жерде біз түрлі шаралар өткіземіз. Міне жақында болған өзі дебатты өткіздік. Солай біз студенттік өмірді әрі қызықты, әрі мен өзім белсенді өткізіп жатырмын. Енді орысшадан айтқанда продуктивный күн болады менде. Отлично, могу сказать. У нас проводят различные мероприятия, вечеринки и так далее. Я состою в разных организациях университетских. I myself was the part of the ITFM once. I left it, unfortunately, but I will, how can I say, ITFM will be in my memory for forever as a huge and wonderful part of my youth. Болашақ студенттерге қандай кеңес берер едің? Болашақ студенттерге мен НТ-дан қорықпау керектігін, және ол соңғы сынақ емес, және бастысы өзіңе сенімді болу керек, және мамандық таңдаудан ешқашан қателеспеу керек. Учите английский. Вот именно начиная со школьной стопы учите английский, так как в IT-университете есть трехязычие, так как используем 3 языка в обучении. Английский будет, не знаю, полезным, наверное, то, что они учат в 11 классе. Ең бастысы мамандық таңдаудан шатаспаңдар. Екіншіден оқу орны. My advice, I guess, is don't be afraid doing mistakes and don't
be afraid that sometimes your life priorities, maybe your wishes can change, and maybe something is out of control and